Жалғастырамыз. Қазақстан Еуразиялық экономикалық одағын саясиландыруға қарсы. Еліміздің сыртқы істер министрлігі Ресей сыртқы істер министрінің орынбасары Александр Панкиннің батыстың санкцияларына Еуразия экономикалық одағының бірлескен жауабы пысықталып жатыр деген мәлімдемесіне орай осындай пікір білдірді. Онда 2014 жылғы 29 мамырда жасалған шартқа сәйкес бірлестікті құрудың мақсаты тауарлардың көрсетілетін қызметтердің капиталдың және жұмыс күшінің еркін қозғалысын қамтамасыз ету, халықтың әл-ауқатын арттыру мақсатында. Мүше мемлекеттер экономикаларының тұрақты дамуына жағдай жасау. Қазақстан одақ шеңберіндегі интеграциялық процестер тек экономикалық сипатқа ие деген ұстанымды қолдайды делінген. Еуразиялық интеграция органдарына тән емес функцияларды беруді қабылдауға болмайтындығын дәстүрлі түрде атап өтеміз. Және бірлестікті саясиландыруға қарсымыз. Еуразиялық экономикалық одақ туралы шартты реттеу мәселесінің шеңберінен шығатын, оның ішінде үшінші елдердің санкциялық әрекеттеріне жауап шараларын қолдану жөніндегі бастамалар талқылау мәнмәтінінде батыстың санкциялары өзінің негізінде. Ең алдымен саяси себептері бар және бүкіл еуразиялық экономикалық одаққа ғана емес, жекелеген мемлекеттерге қарсы бағытталғанын атап өтеміз.